Сәлем, достар! Достар, менің каналыма қош келдіңіздер! Сіздермен бірге мен, Мақпал. Және де, достар, бүгінгі видеода біз бір күндік влог, короче, менің бір влогым болады, короче, бүгінгі видеода. И, достар, бүгін мен вообще бір ең алғашқы видеом бұл менің ютубтағы. Бұл менің новыйден ашқан аккаунтым. Менің негізі бірінші аккаунтым бар, осы жерге қоямын. Бұл жақта негізі просто менде актив болмай қалды, сондықтан мен новый аккаунт ашып, осы жерде енді өзімнің аккаунтымды дамытатын боламын. Және де, достар, бұл менің ең алғашқы видеом, сондықтан мені қолдайсыздар деп ойлаймын. Ал біз осымен видеомызды бастаймыз. Кеттік, кеттік! Достар, енді мен бүгін просто влог түсіремін. Менің бүгінгі скинім осындай. И, достар, мен бүгін осындай бір короче, ютубтағы бір Roblox түсіретін бір қызбен видеоға түстім. Ода 70, сондай 100 подписчикке өте аз қалды. Сол қызбен бірге видео түсірдім. Вот, енді сол қыздан күшті видеоға түстім, содан скин жасағам. Вот, короче, осы скинмен жүре беремін. Достар, мен енді осы жерді, бұл бізде новый обновление. Ой, дауысын азайтайық. Новый обновление, это вообще мынау мультфильмді білетін шығарсыздар, иә? Так, ой, короче, я даже не знаю, бар ғой, бір шашы осы розовый қызбен бір жасылдағы бір қыз болады, короче. Аты есімнен шығып тұр, бұны білем, бірақ көрмегенмін негізі ше. Бірақ қызық кино либо мультфильм, даже не знаю. Бүгін, короче, мен осындай новый обновлениеде уже барлықтарыңыз кіріп көріп көрген шығарсыздар. Бүгін біз осы жаққа келдік. Бұл жерде прям күшті киімдер бар. Еще прям, достар, мен көбісінен байқаймын, чтобы осы Брюкхейвенде прям қанатпен ұшып жүреді. Ол қанатты қаяқтан алады, я даже не знаю, бар ғой. Пожалуйста, достар, егер сіздер сол қанатты тауып алсаңыздар, маған да айтыңыздаршы, біз де қанатпен ұшып жүрейікші, пожалуйста. Не знаю, қалай ұшып жатсыңдар қанатпен, бар ғой, ұша алмаймын бар ғой. Просто ше, қанатпен ұшып жүргім келіп тұр, бірақ ұша алмаймын, өкінішке орай. Егер сіздер, достар, қанатпен ұшуды білсеңіздер, пожалуйста, достар, комментарийға жазып кетіңіздерші. Қанатпен ұшуды просто это вообще моя арман дейсің. Вот, достар, алдағы уақытта мен өте көп, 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 көп сериалдар түсіретін боламын, поэтому ой, достар, давай мынаған мінеміз. Так, вообще қалай мінеді бұған? Вау, достар, это вообще прекрасно. Давай. Достар, менімен бірге видео түсіргілеріңіз келсе, онда мен осы недегі сообществоға өзімнің номерімді қалдырып кететін боламын. Сол жаққа жазсаңыздар болады, группаға қосамын. Бірақ ол жақта адам жоқ пока что. Группа ашамын деп тұрмын, егер адам көбейсе, чтобы группа ашып, өзімнің осындай сериалдар түсіремін. Сол сериалдарға сіздер тоже түсе аласыздар. Вот, бүгінгі видеода мен енді пока что менімен түсіретін адам жоқ болып тұр, сондықтан мен бүгін осындай бір күндік влог деп өзімнің влогымды түсіріп отырмын. Достар, біз ең алдымен өзімізге, так, үй іздейміз, үй соғамыз, былай айтқанда. Мен не знаю, бар ғой, мына жақтан бір дос тауып алмасам, не знаю, короче. Ладно, дос керек емес маған, поэтому біз өзіміз жүре береміз. Қазір біз бірінші үй, нормальный үй тауып алайық. Так, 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 қандай? О, мына қыздың, чтобы қарама, ой, қарама қарсысында басқа үй тұр екен. Жоқ, тоқтай тұршы, мына жақта бір үй жоқ па? Ну, не знаю, бар ғой, прям андай күшті үйлердің қасында тұрғым келіп тұр. Ладно, біз басқа үйге кеттік. Давай осыған. Бірақ бұл жақта адам өте аз. Маған, білмеймін, бір адам көп жерге барғым келіп тұр. Давай мынаған. Ну, мына жақта вообще адам өте аз екен. Ладно, достар, адам өте аз болса да, біз соға берейік, иә. Давай біз мына розовый үйді таңдайық. О, достар, капец, мынау прям ұзын үйді қараңыздаршы. Достар, көп сөйлеп кетсем, кешіріңіздер. Біз қазір бірінші үйімізге кірейік. Ойбай, достар, құлдап қоямыз сразу, өйткені адамдар көріп кетеді уже, мені нервовать етті просто ше. И вот, мына жақта дизель етуге болады екен. Мына, достар, мына үйдің ішіне мен обзор жасайын, иә. Менің үйімнің, ой, ішіне обзор. Скоро, достар, 99. Вау, достар, мынау кухняны қараңыздаршы. Блин, мына прям розовый болып тұр ғой. Ой, тоже күшті екен, иә, достар. Вот такой. Мә, мен шатасып кеттім ғой, қаяқтан кірген едім. Қаяққа кіргенімді даже ұмытып қалдым. Вот, мына жақта не бар? Вау, мына жақта вообще прям күшті ғой. Вау, достар, мына киімдерді қараңыздаршы, өте әдемі ғой мынау. Вау, прям күшті енді, достар, айта алмаймын. Так, енді біз давай екінші этажына көтерілейік. Потому что, чтобы бұл жақты да енді көру керек шығар. Так, мына жаққа кірейік. Бұл жерде бізде жататын орын. Вроде мен осыған жататын шығармын. Бірақ мына үй ешкім слишком, достар, розовый сияқты, иә. Мына жақта тоже бөлме бар, осы бөлмені алатын шығармын. Вроде бы, блин, короче, это что это? А, ойбай, достар, что за кринж? Бұл жақта душа, короче, шығайық. И мына жаққа кіреміз. Это вообще что? Ау, мына жерге вообще кітапхана бар. Мына жерге кіреміз, соңғы жерге. Бұл бізде бөлме. Күшті, по-моему. Мына жаққа төбеге шығайық, достар. Ой, ой, бірші. Осындай, о, мына бөлме. Жарайды, бұл жерде бізде, как обычно, демалатын жер. Вот, короче, осындай менің үйім. Менде үйіме обзор аяқталды, достар. Енді біз, мен негізі, достар, мына үйге вообще тұрғым келіп тұрған жоқ, поэтому мен басқа бір үй заказ еткім келіп Тұр. Ну, енді үйімді өзгерткім келіп тұр, потому что мына үй маған ұнамай қалды. Ладно, достар, біз осы үйде тұра берейік. Блин, мынау сияқты үй заказ ету керек. Почему-то мен детский үй заказ еттім. Қараңыздар, что за детский үй? Мен андай прям қап-қара күшті үй заказ етсем ба деп едім. Ладно, достар, біз қазір серуендейміз, чтобы так біз ол үшін давай бірдеңке заказ етейік, мынандай бір машинкалар. Так, ей, что за X? Біз осындай, өлә, ана машина қалай қалай жүреді өзі. Так, біз, уф, мынау бұрыла ма? Немене бәле машина? Короче, осындай машинада біз кетеміз. Давай. Ойбай, достар. Ой, не істеп жатырмын мен мына жақта? Потому что, не знаю. Эй, жынды ма анау бала? Реально айтайыншы, жынды ғой анау. Так, давай біз актив, ойбай, не деп, аптекаға кірейік. Шы бар ғой. Хоспиталға кірдік. Біз витаминка аламыз, чтобы, білмеймін, мына жақта витамин сондай сата ма? Сатпайтын сияқты ше, достар, иә? Мына жақта даже адамдар жоқ, поэтому біз кеттік. Лучше басқа жерге барамыз. Такс. Не знаю, бар ғой. Ратуша деген. Давай на түсейікші. Ей. Уже мына жерде түн, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздар, поэтому біз сондықтан уже үйге кететін шығармыз деп тұрмын. Пока что енді менде іш пысып кетті бір өзім болғандықтан. Мен қазір, достар, переход жасаймын. Ютубқа бір видео түсіргім келіп тұр. О, Брюхайвен. Достар, короче, қазір біз автобус күтеміз, давай, иә? Ой, ужас, өзімде машина бар ғой. Так, давай біз самокат заказ етейік или вообще машина. Ай, неге, почему я сделала машиночки? Мынандай бірдеңке заказ ете салайық лучше. Потому что маған бір мынандай нәрселер заказ ете салайық. Потому что мен осындайлармен тез жүремін да. Так, о, мына жерге кіреміз да. Блин, неге адам жоқ? Адам қақта жүреді негізі көбінесе, достар? Бәрі қайқа кетіп қалған, достар? Я вообще не понимаю. Ой. Көрдіңіздер ма ананы? Мына жақта жүр ғой бәрі. Приветики. Вау, мына қыздар әдемі ғой. Көрдіңіздер ма? Бірақ вообще өйстіп қуып жатырық. Вроде менің ойымша, мына жақта бәрі. Потому что ол жақта адамдар көп жүреді. Блин, қанатты қаяқтан алады, достар, таппай жатырмын. Бұл жақта да адам жоқ қой. Немене бәле адамдар қаға кетіп қалған бүкіл адамдар. Я вообще не знаю, бар ғой. Короче, достар, менен даже ішім пысып кетті, не істеймін, өзім де білмей тұрмын, поэтому осымен мен видеомды аяқтаймын. Всем пока! Ал мен осы Ютубқа шортсқа переход түсіруім керек. Сосын осы переход түсіріп, монтаждап, переходты Ютубқа салатын боламын. Короче, күшті переход жасаймын. Оны Ютубтан, шортстан көретін көресіздер. Короче, мынандай жаман болып тұрады да, прям переход жасап әдемі болып кетеді ғой, короче, ше. Сондай, күтіңіздер, қазір соны түсіремін. И всем пока пока, достар.